Ақтау теңіз портында әскери кемелер аялдайтын айлағы ашылды. Бұл еліміз егемендік алғалы алғаш рет қолданысқа берілген әскери мақсаттағы нысан. 3 миллиард теңге бөлінген жобаның алғашқы кезең аяқталды. Ұзындығы 400 метрлік кешен бір мезгілде 11 кеме қабылдай алады. Жаңа жылға дейін Баутинада шоғырланған Қазақстандық әскери теңіз флоты толық құрамда Ақтауға жеткізілмек. Қазір кешеннің гидротехникалық құрылымына қатысты жұмыстар қарқынды жүріп жатыр. Бұған дейін әскери теңіз күштеріне қарасты кемелер Түпқараған ауданындағы Баутина портында шоғырланып келген еді. Бұл өз кезегінде облыс орталығында тұратын теңізшілердің жұмыс орнына қатынауына қиындық тудыратын. Ел тәуелсіздігінің 25 жылдығы қарсаңында осы мәселе оңтайлы шешімін тапты. До этого, к сожалению, нам приходилось платить денежные средства. Баутина айлағын осы күнге дейін жалғалып келгенбіз. Оның үстіне порттан әскери кеменің ашық теңізге шығуына 6 сағат жұмсалатын. Ақтау портына көшкелі уақыт 4 сағатқа қысқарды. Сәйкесінше, Қазақстан теңіз қақпасына қалқан болар заманауи жауынгерлік кешен салынды. Келер жылы әскери айлақтың инфрақұрылымы жетілдіріледі.